Жалпы былай жасайықшы, мысалы алғашқы сауал көтерген сол жердегі жолдаған сауал ол ұлы дала квартиранттары. Иә. Yeah. Бұл баспана мәселесі көтерілді, біраз сауалдар қойылды, мәселелер айтылды, ақпарат көздерінен жиі бұл тарады кәдімгідей. Mm-hmm. Енді жауап келді ма Роман Скляр мырза, не деп жатыр? Бүгін ғана жауап келді, өкінішке қарай. Енді бәріміз сары жаңағындай сарғайып күттік қой ол. Yeah. Жауапты өзі 30 күннің ішінде жауап беру керек екен. Бүгін ресми түрде жауап келді, бірақ көңілімнен шықпады. Шынымды айтсам, менің көңіл күйім түсіп қалды. Mm-hmm. Себебі мен көтерген төрт мәселенің төртеуінде шешімі жоқ, ол болмайды деп сондай жауап қайтарғанда, шаблонды. Мысалға үйлердің санатына қатысты да біз үйдің санаты деп үйренгенбіз ғой. Орысшада ол третий, четвертый класс жилья дейді де, мысалға. Классты алғанда үшінші және төртінші сынып үйлері деп. Hmm. Білмеймін енді класты сынып деп аударып жіберген. Мысалға сондай бір шаблонды не ұнамады. Бұйырса алдағы аптада осының бәрін жинақтап тағы да бір анау қадалған жерден қан алу керек дегендей. Себебі көңілімнен шықпады. Оны мен алдағы уақытта да не деп жауап бергенін барлығын көрсем. Себебі проблеманың барлығын көрсеттік қой. Yeah. Олай болмайтын болса керісінше мынау неге мәжіліске жинап арнайы отырыс өткізіп содан кейін барып бір шешім шығармаса өзімнің депутаттық сауалымды айтқанда үйі жоқтың күйі жоқ. Ол білмеймін 20 миллионға жетер жетпес халықпыз ғой. Иә. Yeah. Бірақ 30 жылда көп нәрсе жасауға болар ма еді деген. Енді үкіметке сын ғой енді бұл мәселені дұрыс жауап бермегеніне. Иә. Yeah. Ұтымды тұшымды жауап бере алмағаны барында. Мен жас отбасы мәселесін көтердім, ол жерде оған ақша жоқ деді. Одан кейін мынау жалдамалы пәтердің жастарға берілетін, иә, оны көтеріп едім, оған ақша жоқ, жергілікті бюджетте ақша болса өздері қарастырар дегендей сілтеп қоя салды. Одан кейін бақытты отбасы бағдарламасында мен айттым, бір бөлмелі үйді көпбалалы отбасыларға беріп жатыр, олар алып жатыр. Еріксіз 30 шаршы метрде 6 адам, 7-8 адамға өмір сүріп жатыр деп айтып едім. Осылай жаңағы заңнамаға сәйкес үш бөлмелі үйлер ала алады ғой дейді. Ал шын мәнінде әкімшілік тараптан үш бөлмелі үй ешқандай салынып жатқан жоқ ол. Салынбағаннан кейін, екі бөлмелі үйлер аз салынғаннан кейін не істейді? Көпбалалы міне отбасылар, қойшы амал жоқ қой, әйтеуір бір бөлмеге барып дейді де, иә, сөйтіп бір бөлмелі үйде ұлы бар, қызы бар, әйелі бар, күйеуі бар, сөйтеді. Ал енді білмеймін, біз Бангладеш мемлекетінде өмір сүрмейміз ғой. Бангладеште бір шаршы метрге қанша, 1400 ба 1600 адамнан келеді деп бұрын оқитын едік. Ал біз білмеймін, жері көп, не көп, бірақ бұл мәселені тағы да мен мынау үкіметке жолдаймын міндетті түрде. Олармен енді хатты жолдаған бөлек, одан кейін бетпе бет отырып барлығын жинақтап тағы да осы мәселені талқылаған бір бөлек мәселе деп өзім ойлаймын. Жақсы, енді жақсы нәтиже күтеміз, оң нәтиже күтеміз. Халық менен не күтпейді екен, мен өзі жай өзім инстаграмда да бәрібір сол баспана мәселесі. Мен де өзім әр қазақ баспаналы болсын деп жүрген азаматтың бірімін ғой. Менен мысалға елдер дәулет экологияны көп сұрамайды, мысалы ит пен мысықтың проблемасын айтпайды екен деп мысалы ретінде айтып жатырмын. Бірақ халықтың бәрібір көретіні сол баспана. Сол басқа не жоқ. Өйткені менің халық сол деңгейде, иә, бағыты болғаннан кейін енді 98 депутаттың да әркімнің өзінің бағыты бар ғой, бірақ сол комитетте әртүрлі. Иә, 2-3 адам болып сол үй мәселесін бір жақты қылдырса ол жақсы деп ойлаймын. Көреміз. Ары қарай жүре беріңіз.